Қазақстанның мәдениет қайраткері балетмейстер Роза Боранбаеваның өнер сахнасында жүргеніне тура 50 жыл. Осыған орай Жалғаш ауданында шығармашылық кеш ұйымдастырылып, мерейтой иесі жұртшылыққа керемет көңіл күй сыйлады. Роза Оспанқызы 1958 жылы Жалағаш ауданы Қаратерең ауылында дүниеге келген. Ол бала күнінен көпшіліктің алдында өнер көрсетуді армандапты, соған талпынды. Осылайша бұрымдының биге деген ерекше махаббаты кәсіби өнердің биігіне көтерді. Егер қайтып осы өнер, би өнер қайтып келіп мен билейтін болсам, мен арманым жоқ деп ойлаймын. Мен бұл салада, бұл өнерді, бұл бейді мен бала кезден өнерге таза бет бұрғанмын. 70 ардагерім бар мәдениет бөлімінде, әлде де болса ардагерлерімді концертке қосам, дайындайым. Көркем өнерпаздар байқауының жылда гала концерт береміз. Әлде де болса мен өлең айтудан да, билеуден де шаршамаймын. Роза Боранбаева Алтын Арай ән би ансамблімен түрлі гастрольдік сапарға шығып, талайды бимен тамсандырды. Ал 2000 жылдан бастап ән би ансамблінің балетмейстері болып қызмет атқарды. Шәкірттері қаншама. Шығармашылық кеште осынау өнер иесіне құрмет көрсетілді. Кездерде де осы Розапай осы өнерді тастаған жоқ. Қай кезде де осы сахнаның төрінен көрінді. Қай кезде де еткен еңбек маңдай тер бағаланды. Соның бүгін үлкен бір дәлелі деп есептеймін. Розапай, сіз енді қаншама шәкірт тәрбиелеп жатсыз. Шәкірттеріңіз осы халықаралық, республикалық дәрежеде өнер көрсетіп жүр. Бақытты анасыз және үлкен тәлімгерсіз деп есептеймін. Роза Боранбаева талай таланттың томағасын сыпырды. Өзі де жастармен бірге жүрді. Қазір зейнет жасына келсе де өнерден қол үзбей келеді. Қайта өзін жан-жақты дамытып, түрлі қырларын байқап көруде. Оған шығармашылық кеште куә болдық. Шындығында да бақытын өнерден тапқан кісі. Нағыз өнердің жолына берілген кісі. Кезінде бірге жұмыс істедік 78-82 жылдары. Сондай өнерге берілген кісінген кісімен әріптес болғаныма, құрбы болғаныма мен өз басым қуаныштым. Зейнетке шыққан мен әлде де қатардан қалып жатқан жоқ. Шәкірттерін көріп жатырмыз Розаның. Сахнада керемет мың бұралған тамаша шәкірттері бар екен. Өзі тәрбиелеген шәкірттерінің өнерін көрген деген ол өте бір ғанибет. Сондықтан да мен Розаның беделі әлде де жоғары болып тұрғанына көзім жетті. Шығармашылық кештің соңында мерейтой иесі сөз алып, өнерін сыйлап келген көрермендерге алғаусыз алғысын айтып, аудан өнерпаздарымен бірге әннен шашу шашты. Елдос Асан, Санжар Мансур, Дархан Тоқсейт, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.